Сәлеметсіздер ме? Бізде бүгін мүмкіндіктері шектеулі балаларды психологиялық, педагогикалық, диагностикалық сабағынан лекция, дәріс. Дәрістің тақырыбы кіріспе. Психодиагностиканың шығуы, жалпы психодиагностика дегеніміз не? Оның түрлері және де классификациясы, структурасы, механизмі, жалпы қалыптасу тарихынан, яғни тарихи экскурс жасаймыз. Тестілеудің шығуы, психодиагностикадағы отандық еңбектер. Жалпы жоспар бойынша бізде бүгін 3 сұрақ. Бірінші, психологиялық, педагогикалық диагностиканың ғылымдар жүйесінің сипаты. Екінші, психологиялық, педагогикалық диагностиканың психология салаларымен байланысы және психолог жұмысында психодиагностиканың орны. Ендеше бастайық. Жалпы қоғамдағы түрлі құбылыстардың адам психикасына әсері, олардың психикалық жай-күйін, дамуын, қалыптасуын, қоғамдағы орнын анықтауды және бағыттауды қажет етеді. Бұл тұрғыда адам қоғамына қызмет етуші болашақ осы педагог, психолог мамандарды кәсіби даярлау мәселесіне ерекше назар аударылады. Себебі біз білеміз, бізде тек қана дефектолог специалистпен жұмыс істемейміз, бізде дефектологияда логопедия, тифлопедагогика, сурдопедагогика, ликофренопедагогика бар, және де міндетті түрде біз арнайы психологпен жұмыс істейміз, яғни балалардың эмоционалды фонын жақсарту үшін жалпы сабақта жақсы дағдыларды және білімдерді қалыптастыру үшін, сол маманмен біз жұмыс істейміз және де байланыста боламыз. Жалпы осы болашақ педагог психологтар тұлғаны қалыптастыру және дамытуға бағытталған педагог психология үдерісті ұйымдастыру, стандартталған нұсқауларды пайдаланып педагогикалық психологиялық диагностика жүргізу, алғашқы нәтижелерді өңдеу, ауытқушылық түрін анықтау үшін арнайы диагностика жүргізу, арнайы әдістемелерді пайдаланып әртүрлі жастағы балаларға әртүрлі диагнозымен, әртүрлі категория, біздің жағдайда ол ерекше білімді қажет ететін балалар, ерекше білімді қажет ететін тұлғалар, аномалды балалар, мүмкіндіктері шектеулі тұлғалар, яғни ол психологиялық жағынан тексеру, жүргізу, алғашқы нәтижелерді өңдеу, анализ жасау, статистика жүргізу және психологиялық қорытынды жасай білу, білім беру ұйымдарына психологиялық зерттеу жұмыстарын жүргізу сияқты қызмет түрлерін ұйымдастыра білетін маман ретінде дайындалады. Осы мазмұндағы қызметті ұйымдастыруға теориялық білім және практикалық дайындықты қамтамасыз ететін психологиялық циклдегі пәндерді оқытудың бір саласы осы психологиялық педагогикалық диагностика оқыту пәні. Жалпы осы психология педагогикалық диагностиканың жалпы сабағының жалпы мақсаты осы болашақ психолог, педагог психолог, дефектолог мамандардың теориялық және практикалық дайындықтарымен жүзеге асыру, тұлғаны қалыптастыру мен дамытуға бағытталған қазіргі кездегі психология педагогика әдістерді қолдануға үйрету, педагогика және психология ғылымындағы өзекті мәселелерді зерттеуге бағытталған ғылыми іс-әрекетті меңгерту, маманның практикалық дайындығын және кәсіби дағдыларын игеру. Жалпы диагностика деген термині грек тілінде арасында сонан соң және гнозис, білім деген екі ұғымнан құрылады. Ғылыми әдебиеттерде термин түрлі мазмұнда аударылады. Жалпы диагностика адам, ұжым, құбылыс, процесс туралы жинақталған білім негізінде жүзеге асырылатын іс әрекет ретінде түсіндірілсе, ал психодиагностика жеке адамның психологиялық құрылымын тұтасымен танысып білуге және белгілі бір психологиялық ерекшеліктерін анықтауда қолданылады. Ғылымның теориялық мазмұны психологиялық тесттер, әдістемелерді меңгерту және оқыту процесі барысында мәліметтерді өңдеу, талдау тәсілдерімен таныстыруды көздейді. Сонымен қатар психодиагностика психологиялық әдіс тәсілдерін белгілі бір талаптарға сай қолданылуын қадағалайтын ғылыми сала. Психологиялық сөздіктерде психодиагностика ұғымы адамның даралық психологиялық ерекшеліктерін анықтайтын, өлшейтін әдіс түрінде және психология ғылымның саласы ретінде сипатталады. Гуревич психодиагностиканы психологиялық экспериментпен бақылаудың бір түрі ретінде қарастырады.
Рубинштейн психологияны топтағы адамдардың деңгейіне қарай бөлу керек деп түсіндіреді. Дюк диагностиканың негізін жеке адамның қасиеттерін сандық бағалауда, яғни статистикалық заңдылықтарды анықтау өлшемдерімен сипаттауды ұсынды. Сонымен қатар психодиагностика жеке адам қасиеттерін зерттеу барысын бағалауға да бағытталады. Мұнда ол эксперименттің ерекше бір түрі ретінде қолданылады және диагностикалық әдістер мен тәсілдердің жиынтығы ретінде түсіндіріледі. Көрнекі психолог Немов психодиагностиканы оқыту пәні ретінде зерттеліп отырған объектіні психологиялық өлшемдермен бағалау құралы ретінде деп қарастырылады. Ал кейбір ғалымдар, мысалы Бадалев, Столин, Шванцер сияқты психодиагностиканы психология ғылымының практикалық өрісі және теориялық негізінің шыны ретінде қарастырады. Сонымен жеке адамның қасиеттерін тәжірибе барысында зерттеу ережелеріне негізделген психодиагностикалық қызмет психолог әрекетіндегі кәсіби нормалардың жиынтығы және соның барысында анықталған адами қасиеттердің сапалы да шынайы өлшемі болып табылады. Осы өлшемнің көмегімен жеке адамның сапалы стимулға деген реакциясы, дағдысы, икемділігі, мотивациясы анықталады. Жоғары дәрежелі психолог кеңесші болу үшін психодиагностиканың тәжірибелік және теориялық саласын жеткілікті білу шарт. Бұл деңгейде психолог практикалық психодиагностиканы түзету, дамыту, кеңес беру барысында және қолданбалы психология педагогика салаларында кеңінен қолданылады. Жалпы біз білеміз, психодиагностиканы жүргізілетін маман ол психолог маманы. Дұрыс, иә? Адамдардың психологиялық қасиеттерін бағалау жүйесінің тарихы және оларды қолдану сонау ерте заманнан басталған. Оның дәлелі ретінде біздің заманымызға дейін көне Вавилонда мектеп түлектеріне зерттеу жүргізген мәліметтер бар. Көне Египетте абыз мәдениетіне қатаң тестілеудің өткен адамдар ғана үйретілген. Пифагор өз мектебінде түрлі тапсырмаларды дұрыс орындаған адамдарын таңдап алған. Ерте Қытайда мысалы шенеуніктер сайлауда олардың ерекше мотивациялық, эмоциялық, ерік тұрақтылығын, физикалық қабілеттілігін, ар-намысы мен мәдениеттілік сияқты қасиеттерін арнайы зерттеу қалыптасқан. Орта ғасырда Вьетнамда азаматтық және әскер шенеуніктерін сайлау барысында олардың жеке қасиеттеріне баса көңіл аударған. Шығыс елдерінің медициналық білім беру жүйесінде де психодиагностика әдістер қолданған, яғни адамның ойлау қабілетін психологиялық ерекшелігі мен оның белгілі бір физиологиялық, әлеуметтік, биологиялық ауысу өзгерістері психологиялық тұрғыда зерттелген. Мысалы, баланың есте сақтау қабілетінің төмендігі, оған әсер ететін факторлар мен заттарды анықтау және тағы басқа. Сонымен бірге психодиагностика психологияның барлық саласы, соның ішінде еңбек психологиясы, инженерлік психология, медициналық психология, патопсихология салаларында кеңінен қолданылады. Нақты айтқанда, тәжірибелік психология мен психодиагностика мамандардың негізгі қызметінде әлеуметтік зерттеу әдістер ретінде қарастырылады. Бұл қалыптасқан дәстүр ретінде, яғни әлеуметтік қызмет саласында белсенді әлеуметтік психологиялық зерттеу түрінде қолданады. Әлеуметтік психология зерттеулерде психодиагностика кейбір өлшемдердің сандық және сапалық көрсеткіштерін беретін мәлімет ретінде кең пайдаланылады. Бұл мәлімет психодиагностиканың теориялық және қолданбалы психологиялық ғылым саласы ретінде айқындай түседі. Жалпы психодиагностиканың теориялық негізі психология ғылымының сәйкес салаларымен орнығады. Жалпы дифференциалды жас ерекшелік, медициналық және тағы басқа психодиагностикалық әдіскерлік құралдарына және психология ерекшеліктер оқытудың нақты әдістер алынған нәтижелерді өңдеу тәсілдері және интерпретациясы жатады. Осыған сәйкес психодиагностика саласында теориялық және әдіснамалық жұмысының бағыттары психологиялық практиканың сұраныстарымен анықталады. Бұл сұраныстарға сәйкес практикалық психологтың жұмыстарына қатысты құралдардың мамандырылған кешені қалыптасады. Білім, медицина, кәсіп таңдау және тағы басқа психодиагностиканың құзыреттілігіне әдістерді құру және апробациясы, тексеріс ережелерін өңдеудің әдістері және нәтиженің интерпретациясын, мүмкіндіктері талдау мен әртүрлі әдістерді шектеу кіреді.
Психодиагностиканың жалпы ғылыми теориялық негізіне көшсек, психологиялық ілімдер ерте заманнан бастау алады. Ежелгі дүние елдерінде жан туралы ілім Үндістан, Қытай, Мысыр, Вавилон, Грек елдерінде тіршілік пен өмір, жан мен тән, оқыту мен тәрбие және тағы басқа негізгі мәселелер сұрақтар ретінде күн тәртібіне қойылып келген. Жан мәселесіне қазақ халқы да ерекше мән берген. Мәселен, жанға байланысты ой пікірлер, мақал мәтелдер мен нақыл сөздер, эпостар мен жырлардың халық психологиясы үшін маңызы зор болған. Олардың мазмұнын халқымыз жанның заттық қасиеті жоқ болғандықтан оны танып білу шектеулі екендігін де жақсы аңғарған. Қазіргі психология ғылымында жанды көбіне психика ұғымының баламасы ретінде қарастырады. Сол дәуірде Фрэнсис Гальтон Англияда биологиялық тестілеудің негізін қалаушылардың бірі болды. Ол тұқым қалаушылық арқылы берілетін биологиялық қасиеттерді зерттеу арқылы диагностикаға ғылыми қызығушылық туғызатынын атап көрсетуге болады. Тұқым қуалаушылықты зерттеу барысында Гальтон бірге туған адамдар мен қандас емес адамдарды өлшеу қажеттілігін зерттеп, адамның ата тегі мен егіздік арасындағы нақты ұқсастық деңгейін анықтайды. Сонымен бірге осы мақсатқа зерттеулер жүргізген Гальтон 1884 жылы бүкіл әлемдік көркемде антрометрикалық лаборатория ұйымдастырды. Онда адамдар өздерінің физикалық мінездемесіне сәйкес көру немесе есту тереңдігін зерттеуге арналған тесттік тексеруден өтті. 1884 жылы пометка жасаңыздар, тесті кездесуі мүмкін. Мұндай тесттік зерттеулер алғаш рет тұлғаның дамуын және ақыл-ой деңгейін анықтауда да қолданылады. Англияда алғаш рет арнайы психометриялық мекемелерде адам қабілетінің статистикалық мәліметтерін жинақтауға бағытталған корреляция әдісін қолдану ұсынылды. Гальтон зерттеулер барысында дисперсиялық талдау ұсынса, ал Спирмен факторлық талдауды ұсынды. Сонымен қатар Айзинг, Кеттл тұлға қасиеттерін психодиагностикасын анықтау үшін факторлық талдауды қолданылады. Мысалы, Кеттлдің тұжырымы бойынша интеллект. Қорыта айтқанда, жалпы ғасырлар бойына қалыптасқан жеке адамды зерттеу тәсілдері қазіргі кезде олардың құндылығын арттыра түсетін психодиагностикалық зерттеулер мазмұнын толықтыра түсері сөзсіз. Психодиагностикалық әдістемелер жеке адамды зерттеп, даму бағыттарын көрсетумен қатар психолог қызметінің кәсіби, әдеп және моральдық қалыптарына бағыт берді. Олай болса, осы психодиагностиканың ғылыми қолданбалы мақсаты тұлғаның жас ерекшелігіне байланысты психикалық даму динамикасы, мінез-құлық ауытқуларының қабілеті мен қоршаған ортаға бейімделуін зерттеу. Осы мақсатқа қол жеткізуге төмендегідей міндеттерді шешуді көздейді. Бірінші міндеттеріне көшсек, жеке адамның қасиеттерін, даму динамикасын нақты уақыт өлшемдеріне байланысты анықтау. Ол бірінші міндет. Жеке адамның топтың психологиялық іс-әрекетіндегі нақты өзгерістерді көрсету. Ол екінші. Үшінші, жеке адамның психологиялық даму және қалыптасу жағдайларын ұйымдастыру. Ал практикалық психодиагностика төмендегідей міндеттерді көздейді. Бірінші, мінез-құлық ерекшеліктері мен психологиялық қасиеттерді анықтау. Яғни мен оны үнемі әр сабақта айтып жүрмін, әр баланың, жалпы әр адамның өзінің бір жеке қасиеттері, мінезі бар. Жалпы сабақта кездесетін түрлі сұрақтар, мәселелер болуы мүмкін. Сондықтан бірінші, біз әрине психофизиологиялық ерекшеліктерді ескеру керек. Содан кейін барып біз жұмысты бастайтын боламыз. Оны қалай өткіземіз, қай кезеңнен бастаймыз, оны қалай жалғастырамыз, оның бәрі біздің қолымызда, яғни арнайы педагогтың қолында. Біз алдын ала сол жұмысты қалай жүргіземіз, қандай қорытынды, қандай нәтиже шығады, жақсы нәтижеге жету үшін қандай біз әдіс тәсілдерді қолдану керекпіз сабақ барысында, соның барлығын алдын ала ойлану, ескеру керекпіз. Жалпы сол структураны, сол бағдарламаны құр барысында. Психологиялық ерекшеліктердің сандық және сапалық көрсеткіштерін анықтау, топта тұлғаның психологиялық даму ерекшеліктеріне салыстырмалы талдау жасау.
яғни бұның барлығы міндеттері болды. Жалпы қазіргі кездегі психодиагностика бойынша барынша кеңінен қолданылады. Кадрларды құру, кәсіп таңдау мен кәсіптік болжам, әлеуметтік мінез құлықты болжау, оқу мен тәрбиені қалыптастыру, кеңестік және психотерапевтік көмек. Психологиялық әдіс түрлерін дұрыс пайдалана білу үшін жеке адамның психикалық ерекшеліктерін, психоаналитиканың теориялық негіздерін толық меңгеру қажет. Сол жағдайда ғана жеке психикалық ерекшеліктерін бағалау немесе өлшеу барысында нақты өлшемдерге қол жеткізуге болады, яғни нақты анализге, статистикаға. Рубинштейн психодиагностикалық зерттеуді ұйымдастыруда зерттеудің негізгі екі базасын атап көрсеткен. Бұл бақылау, бірінші, өзін-өзі бақылау және объективті бақылау, өздігінен тура және жанама бақылау және эксперимент. Одан соң әдістерді төмендегідей жіктейді. Бірінші, енді әдістеріне көшсек, ол іс-әрекетті орындау барысындағы психикалық ерекшеліктерді зерттеу әдісі. Іс-әрекетті орындау. Екінші, ол сұхбат алу әдісі. Бұл жерде орысша айтқанда беседа әдісі десек те болады, әңгімелесу әдісі. Келесі үшінші анкет әдісі, яғни белгілі бір сұрақтарға жауап беру, бір мәселені шешу үшін тест әдісі. Тест білеміз, сұрақ беріледі, бірнеше, яғни жауаптың варианттары беріледі, бір жауап дұрыс болу керек деген сөз. Генетикалық әдіс, сон барлығы сол Рубинштейн бойынша өзін-өзі бақылау және объективті бақылау деген әдістер. Ананев жіктеулері бойынша психология зерттеулері 4 топқа бөлінеді. Бірінші, ұйымдастыру, лонгитюдті салыстыру және жинақтау әдісі. Екінші, топтық мәліметтерді жинақтаудың эмпирикалық тәсілдері, бақылау және өзін-өзі бақылау, лабораториялық эксперимент және психодиагностикалық әдіс, тест, анкета, сауалнама, сұхбаттасу, тапсырманы орындау барысында іс-әрекетті бағалау және оған сапалық талдау жасау, жобалау, математикалық, кибернетикалық, биографиялық әдіс, яғни адамның өмір жолын зерттеу, құжаттық талдау. Үшінші, ол эксперимент және бақылау нәтижелерін талдау, мәліметтерді статистикалық өңдеу және сапалық сипаттама беру. Талдау әдісі, бұл жерде генетикалық, яғни жалпы даму ерекшеліктерін көрсететін материалдарды таңдау, құрылымдық, яғни жеке адаммен топты және өзге де тұлғалармен байланысты сипаттау. Сон барлығы осы Ананев бойынша, классификация бойынша психологиялық зерттеулер 4 тобы. Сонымен қатар психодиагностика әдістерді әдіснамалық бағытын өлшеу технологиясына қарай топтастырады. Балтыгин диагностиканы зерттеу тәсілдері ретінде дедуктивті және индуктивті әдістер деп бөледі. Ал Розенцвейг психодиагностикалық әдістерді 3 түрге бөліп қарастырылады. Бірінші түрі ол субъективті әдіс, субъектінің өзін-өзі объект ретінде бақылауы. Екінші түрі объективті әдіс, жеке адамды сырттай бақылау арқылы ішкі құрылымдық байқау. Үшінші түрі жобалау әдісі, жеке адамға кері әсерін тигізбейтін стимулдарға зерттелушілердің әсерін талдау. Ол Розенцвейг бойынша осындай бізде психодиагностикалық әдістердің классификация десек те болады. Мәскеу университетінде 1987 жылы жалпы психодиагностика авторлары технология бағыттарын негізге ала отырып, келесі топтамасын ұсынды. Бірінші топтамаға дұрыс жауапты қажет ететін тапсырмалар жатқызады. Бірінші, ол ақыл-ой даму және арнайы қабілеттер тесті, жеке адамның ерекшеліктерін анықтауға арналған тесттер. Яғни ақыл-ой даму және арнайы қабілеттер тесті. Бұл жерде енді интеллект тесті кіруі да мүмкін, және жеке адам ерекшеліктерін анықтауға арналған тесттер. Екінші, дұрыс жауабы жоқ, бірақ белгілі бір бағытты көздейтін тесттер. Екінші топ тесттері, ол вербальды және вербальсыз психодиагностика әдістерін құралған
Үшінші топқа өлшеу қағидаларына негізделген психодиагностикалық әдістер жатады. Біріншісі ол объективті тесттер диагностикалық міндетті дұрыс шешуді талап етеді. Объективті. Екінші, стандартты өзіндік есеп беру тесттері, проективті техникалар, пікірлесу, яғни интерактивті техникалар, психофизиологиялық және ақпаратты талдау әдістері. Сон барлығы психодиагностикалық әдістеріне жатады. Келесі момент ол психодиагностика әдістерінің топтамасы қолдану бағытына қарай төмендегідей топтастырылады. Ол объективті әдістер, субъективті әдістер және жобалау әдістері. Келесі ол іс-әрекеттерді орындау тәсілдері мен нәтижелеріне қарай жеке тұлғаны зерттеу тесттері, іс-әрекетті зерттеу тесттер, ситуациялық тесттер, ақыл-ойды зерттеу тесттері, қабілетті зерттеу тесттері, жетістікке жетуді зерттеу тесттері, бағыт-бағдарды зерттеу тесттері. Зерттеушінің өзі туралы берілген мәліметіне негізделген өлшемдер, тұлғалық және арнайы сауалнамалар, өзекті және өткен мәселелер жөнінде сұхбат алу, биографиялық әдіс, белгілі бір жағдайларға байланысты жеке тәртібін баяндау. Осы психологтың алдына қойған мақсатына сәйкес орындалатын психодиагностика міндеттерді шешуде қолданылатын әдістемелер объективті, субъективті және проективті әдістер жүйесіне жинақталса, оңтайлы шешімін береді. Осындай бізде жалпы классификация түрлері бар. Соны біз жатқа білу керекпіз. Сондықтан слайды тағы және де конспектті тағы бір рет мұқият қарап, өздеріңізге пометка жасап, себебі ол тестта кездесуі мүмкін осы классификация және де қандай, яғни ғалымның қандай авторлардың осы классификация және қай жылы шыққан, сон барлығын сіздер білу керексіздер. Жалпы сонымен кез келген ғылымды қарастырғанда, ең алдымен оның зерттеу объектісінің нысанасын қарастыру қажет, яғни нені зерттейді, объект ретінде әртүрлі сыртқы көріністері, әртүрлі организмдерді, тірі, биологиялық тануға болады. Мысалы, форма, процестер, материалды емес құбылыстарды. Әр ғылымның өзіне тән объектісі бар. Объектті нені зерттеу керек? Мәселен, психологиялық педагогикалық диагностиканың зерттеу объектісі жеке тұлға, яғни оқушы. Біздің жағдайда ол мүмкіндіктері шектеулі тұлғалар, ерекше білімді қажет ететін адамдар, балалар, аномайлы балалар, ерекше балалар десек те болады. Мінекей қарап отырғандарыңызда қаншама бізде синонимдер бар. Бірақ бір ескерту, жалпы бізде қазақ тілінде, жалпы арнайы педагогикада, дефектологияда ОП деген особые образовательные потребности аббревиатурасы жоқ, ЕЖКБА бізде толық жазылу керек. Негізі кеңес ретінде өздеріңізге алыңыздар, ерекше білімді қажет ететін балалар, немесе бізде көбінесе МШБ, мүмкіндігі шектеулі балалар. Психология педагогикалық зерттеу негізі оқыту мен тәрбиелеудің заңдылықтары, құрылымы мен механизмдерін айырыптану болып табылады. Сонымен бірге психология педагогикалық зерттеулер эмпирикалық тексеруге келетін фактілерге негізделеді. Мақсаткерлігімен, жүйелігімен, барлық элементтердің процедураларымен, әдістердің өзара байланыстылығымен ерекшеленеді. Яғни міндетті түрде байланыс болу керек. Енді келесі терминологияна көшсек, ол үш термин. Осы үш терминді қазір жазамыз, мұқият қараймыз, тыңдаймыз. Бірінші, оқыту диагностикасы. Қандай да бір жүйенің күйін сипаттайтын белгілерді нақтылау және үйрену кезіндегі мүмкін ауытқуларды айту, олардың жұмыс тәртібінің бұзылуының алдын алу жолдарын айқындау болып табылады. Диагностика өз ішіне бақылау мен тексеруді, бағалау мен бағаны жинақталған статистикалық деректер талдауын, дидактикалық процестің жүрісін, бағытын және жобалауын қамтиды. Тәрбие диагностикасы бұл жерде тәрбиені
тәрбиешілер мен тәрбиеленушілердің өзара әрекеттерінде тек қана тәрбие объектісі ғана емес, сонымен бірге субъективті болып табылатын тәрбиеленушілердің өздерінің өзара әрекеттерінде іске асатын процесс. Оқыту диагностика, диагностика және тәрбие диагностикасы. Психология диагностиканың арнайы салалары ол жалпы диагностика және жеке психологиялық диагностика. Қазіргі кезде диагностика әлеуметтік практиканың мынандай салаларына кеңінен қолданылады. Кәсіби таңдау мен кәсіби бағдар, психологиялық педагогикалық диагностика шаралары жеке сапа ерекшеліктерін, кәсіби маңызды сапаларын, кәсіби жарамдылығын, оқыту мен тәрбиенің тиімділігін жақсартуын зерттеуге бағытталған. Ол ең бірінші осы. Екінші, әлеуметтік мінез-құлықты болжау, яғни қылмыс себептерін зерттеу, не екенін диагностикалау, онда осындай жалпы факторлар. Оқыту мен тәрбиені оптимизациялау, мектеп диагностикасы, психология педагогикалық диагностиканың бұл саласы халыққа білім беру міндеттерімен тығыз байланысты. Психотерапевтік жәрдем, клиникалық психиатрияның әдістемелерін қамтамасыз етеді. Клиникалық психодиагностика бұл соттық психология психиатрик экспертиза мен тағы басқамен тығыз байланысы бар. Яғни қай салада жалпы осы психодиагностик әдіс қолданылады, психодиагностика жүргізіледі, яғни байланысы міндетті түрде бар. Көптеген отан, шетел психологтардың зерттеулерінде психодиагностиканы ғылыми зерттеу және ғылыми практикалық түрлерге бөліп көрсетеді. Ғылыми практикалық психодиагностика қоғамдық практиканың әртүрлі міндеттеріне бағытталады. Білім берудегі мектепке дейінгі мектеп жасындағы баланың психологиялық салауаттылығын дамыту міндетіне бағытталады. Білім берудегі мекемелеріндегі психодиагностика педагогикалық мәселен тығыз байланысты. Ол едәуір тиімдік балды таңдауды, сонымен қатар белгілі бір психологиялық жағдай жасауды көздейді. Және де практикалық психолог қызметіне, тәжірибесіне ғылыми талдау және жалпыламау білім берудегі психология қызметінде диагностика дамыту мен түзетуден қарастырылмайтынын көруге болады. Жалпы білім берудегі практикалық психологтың тәжірибесін негізге ала отырып, диагностиканы дамытушы диагностикалық коррекциялық жұмыстың орындалу жүйесі кезеңдері анықталды. Енді сол кезеңдеріне көшсек, бірінші кезең практикалық сұранысты зерттеу. Практикалық сұраныс, яғни қоғамда қандай мәселе бар, қандай сұрақтар бар, соны зерттеу, сол мәселені шешу дегендей. Психологиялық мәселені қою, мысалы балада қандай да бір сабақ барысында кездесетін осындай факторлар. Бақыланатын құбылыстардың себебі туралы болжам құру, зерттеу әдістерін таңдау, әдісті қолдану және баланың кейінгі даму болжамынан мұнда болжам ескі бағытта, яғни егер балалармен қасиетті жұмыстар дер кезінде жүргізілсе, және егер балалармен мұндай жұмыстар дер жүргізілмесе деген болжамдардан психология диагнозды құру. Оқушылармен жүргізілетін психологиялық бағдарламады немесе дамыту жұмыстарын ұсыныстарды жасау, осы бағдарламаға жүзеге асыру, оның орындалуын қадағалау. Жалпы біз білеміз, ол өте ұзақ процесс, және де алдын ала біз жұмыс істеуіміз керек. Жалпы психологиялық диагностика, мен айтып өттім, алғаш рет 20 ғасырдың 20 жылдарында пайда болып, алғашқыда медициналық ғылымда, психиатрияда Роршах психологиялық диагностика, біз қазір оны талқылайтын боламыз, 1921 жылы. Содан кейіннен индивидтің немесе кіші топтың психологиялық күйін анықтауды сипаттайтын психологиялық түсінік ретінде қолданыла бастады. Дәлірек айтқанда, психодиагностика, яғни психо және диагностикаңыз айырып тануға қабілетті адамның психикалық қасиеті мен күйін ғылыми дәлелді тәсілдер арқылы сандық сипатта бағалайтын және нақты сапалық тұрғыдан талдайтын, сөйтіп адам психологиясының көрінісі туралы дұрыс болжамдық мәлімет беретін ізденіс аумағы.
Жалпы психологиялық диагностика тек қана жалпы заңдылықтарды бекітіп сипаттап қоймай, жағымсыз сәттерді жоюға да нақты көмек көрсетеді. Психологиялық диагностика адам психикасының ерекшеліктері туралы информация жинақтауға бағытталған. Қазіргі психологиялық диагностика психологиялық пән ретінде жеке психологиялық және жеке психофизиологиялық адам ерекшеліктерін зерттеуді анықтау әдістерін өңдейді. Психодиагностика дегенде психологиялық практика облысы, яғни әртүрлі сапаларды, яғни психикалық, психофизиологиялық ерекшеліктер, жеке бас белгілері, соның барлығы анықтаудағы психолог жұмысын есепке алады. Психологиялық диагностика психологиялық пән ретінде жалпы психологиялық зерттеулер мен практика звеносын біріктіру қызметін атқарады. Оның теориялық негізгі психология ғылымдарының сәйкес облыстарымен байланысы бар. Жалпы дифференциалды, жас ерекшелік, медициналық, тағы басқа. Әдістемелік құрал ретінде жеке психологиялық ерекшеліктерді анықтау, өңдеу жолдарын және алынған мәліметтерді интерпретациялау үшін нақты тәсілдерді қолдану қажет. Психологиялық диагностиканың негізгі міндетіне көшсек, ол теориялық және практикалық. Жалпы диагностика дидактикалық процестің нәтижесін анықтау үшін қолданылады. Сондықтан да педагогикалық диагностиканың мазмұнына келсек, диагностика түсінігін мәні білім, ептілік және дағдыларды тексеру деген түсінігімен салыстырғанда едәуір тереңдеу әрі кең тексеру нәтиженің тек көрсеткіштерін ғана аңдатады, не себептен болғаны жөнінде дерек бермейді. Диагностикалық кезінде нәтиже өзіне қол жеткізген әдіс тәсілдермен бірге қарастырылады. Дидактикалық процестің бағытын ілгерілей не кері қозғалса анықталады. Жалпы психодиагностиканың ғылым ретінде қалыптасуын көрнекті ғалым Жақыповтың зерттеулеріне қарастырылған әлемдік психологияның даму тарихы екі кезеңмен бөліп талдауға болады. Бірінші кезең басқа ғалымдар аясында психология ілімінің біздің дәуірімізге дейінгі 4-5 ғасыр, 19 ғасырдың 60 жылдары қалыптасуы. Бұл шамамен 200-400 жылдай уақытқа созылды. Философиялық ілім тарихындағы Аристотель зерттеулері психология бағытында кеңінен қамтиды. Осынау сан ғасырлық ауқымды кезеңге әр кезде өмір сүрген ғалымдар, атап айтқанда Герофил, Эразистарх, Гиппократ, Демокрит, Гален, Гераклит, Декарт, Гиббос, Спиноза, Лейбниц, Руссо, Дидро, Кант, Гегель, тағы басқа осы ғалымдардың адам жан дүниесінің қыры мен сыры туралы небір сындарлы пікірлерін тарихи дерек көздеріндегі алғаш еңбектерге жатқызуға болады. Олар алғаш рет осы жалпы саланы бастады, жалпы психодиагностика. Мәселен, Аристотель өзінің жан туралы трактатында жан тәннің өмір сүрін формасы екендігін, мұның өзі ес, қиял, ойлау, эмоция секілді процестерге бөленетіндігін айтса, келесі грек ғұламасы Демокрит жанды заттың атомдары секілді өшіп отыратын үлкен қозғалыста болатын қасиет деп түсіндірді. Сонымен қатар ежелгі грек философтары психиканы түсіндіру амалын өтпен немесе бумен салыстырудан іздеді. Мысалы, Гераклиттің түсіндіру бойынша барлық әлем оттан пайда болады, жан ыңғалдан буланып шығады. Мұнда жан құрғақ буы оның данылығымен қамтамасыз етеді, ал ылғалдық жанды ауырлатып, оның мерт болуы сұйыққа айналады деп есептеледі. Ал француз мыслы ғалымы Рене Декарт жануар сыртқы ортаның әсеріне рефлекс жүйке жүйесінің қызметі арқылы енеді десе, ал Бендик Спиноза адамның еркі мен эмоциясы, яғни аффект, құмарлық және тағы басқа дене қызметінің тығыз байланысы болатындығы жайлы терең түйіп айтқан. Екінші кезең психология өз алдына дербес ғылым ретінде 19 ғасырдың 60 жылдарынан қазіргі кезеңге дейін қалыптасады. 1870 жылы неміс ғалымы Вильгельм Вундт
1832-1920 Лейпциг қаласында тұңғыш лаборатория ұйымдастырып, психикалық құбылыстарды арнаулы құрал-жабдықтар мен аспаптардың көмегімен зерттеуге болатындығын дәлелдеп, оның дербес эксперименттік, яғни тәжірибелік ғылым болуына жол ашты. 19 ғасырдың аяғы, 20 ғасырдың басында атақты психолог Эббингаус психология тарихына қысқаша және нақты анықтама берген. Ол психология ғылымының зерттеу пәні бойынша психикалық құбылыстардың тарихи даму кезеңдерін қарастырады. Осы көзқарас бойынша психология тарихын шартты түрде 4 кезеңге бөлуге болады. Бірінші кезеңде психология жан туралы ғылым, екінші кезеңде сана туралы ғылым, үшінші кезеңде мінез-құлық туралы ғылым, төртінші кезеңде психика туралы ғылым болып қалыптасады. Осы заманғы психодиагностиканың тарихы 19 ғасырдың бірінші ширегімен басталады, яғни алғашқы кезінде психологиялық білімдер клиникалық негізде қалыптасады және көбінесе ол медициналық терминдер болды, көбінесе медицинада қолданылды. Содан кейін барып психология саласына келді. Бұл кезең дәрігерлердің адамдар туралы эмпирикалық психологиялық білім негізінде айнала басылуы негізделеді. Дәрігер-психиатрлар Европа клиникаларында жеке адамға жүйелі бақылау жүргізе бастады және өз бақылауларын, яғни анализін қорытындылап, оның жан-жақты талдауларын, яғни статистиканың анализін жасады. Психодиагностиканың бақылау жүргізу құжаттары туралы әдісі осы кезеңдерде пайда болды. Психодиагностиканың сандық әдісін құрылу бастамасын 19 ғасырдың екінші ширегімен санауға болады. Сол кезде көрнекті неміс психологы Вильгельм Вундтың басшылығымен әлемде бірінші эксперименталдық лаборатория құрылды. Онда психология зерттеуді нақты ұйымдастыру мақсатында техникалық жабдықтар мен құралдар қолданыла бастады. Бұл кезеңде физикалық және психикалық құбылыстар арасындағы сандық байланыс көрсетіліп, адамдарды құруды көзделген психофизиологиялық заңның ашылуына негізделеді. Негізгі психофизиологиялық заң психологиялық құбылыстарды өлшеуге мүмкіндік туғызады және бұл түйсікті өлшеу үшін субъекті шкаланың құрылуына әкелді. Бұл заңмен сәйкес өлшеу объектісі негізгі адамның түйгісі болды және 19 ғасырдың аяғына дейін практикалық психодиагностика түйсікті өлшеумен шектелді. Негізгі психологиялық процестерге, қасиеттерге және адамның күйіне жалпы психодиагностиканың қазіргі әдістерінің қалыптасу бастау кезеңіне 19 ғасырдың аяғы, 20 ғасырдың басы деп қарастырамыз. Психологиялық қызмет орталықтары әртүрлі мемлекеттерде құрылған арнайы лабораториялар болып табылды. Оның ішінде бірінші басылымдық неміс университетіне берілді, бірақ Ресей, ақш, Англия және Италия мемлекеттерінде де диагностикалық зерттеулер кейіннен ұйымдастырыла бастады. Осы кезеңде психологиялық құбылыстардың сандық психодиагностикасы үшін арнайы амалдар құрыла бастады. Мысалы, талдау факторы алғаш рет жеке тұлғаның кескін психодиагностика үшін және интеллектуалды даму деңгейі үшін қолданылады. Алғаш рет арнайы психометриялық мекеме Англия Гальтон көмегімен құрылды. Осы психометриялық эксперимент 10 мыңға жуық адамға жасалды. Психология тарихында Гальтон жүргізген психологиялық әдістемелердің өңдеуінде статистикалық әдісті қолдану ұсынылса, Пирсон дисперсиялық талдауын спирмен интеллектіні шынайы түрде өлшеуге бағытталған әдістемелері дәлелдей бастады. Ал Айзинг және Кеттл жеке тұлға интеллектісін біз жаңағана айтып өткендей зерттеу тестін өңдеуде факторлы талдауды қолданыла бастады. Француз ғылымы 1905-1907 жылдары Альфред Бине, кейінірек француз ғылымы Симон бұл тесттерді жетілдіріп, психология тарихына Бине-Симон тест атауымен енгізді. 20 ғасырдың 20 жылдарында жаңа бағыт интеллектілік және жеке тұлғаны тестілеу пайда болды. Гальтон лабораториясына қолданылған тесттерді ауқымды түрде құрастыра бастады. Мысалы, ұзындықты көзбен айыруға арналған Гальтон сызғышы, дауыс биіктігін қабылдау шегін анықтауға арналған Гальтон ысқырығы және сенсорлық айырмашылықтар тестін адам интеллектісін бағалау құралы ретінде қарайтын құралдар. Мұнда ол лок ілімдері негізінде идиопатия кезінде адамның жылы, суық, ауырлық айыру қабілеті бұзылатынын дәлелдеуге ұмтылды. Осымен қатар бақылауда интеллектуалды дарындыларда сенсорлық айыру қабілеті өте жоғары болу керектігіне
қол жеткізді. Гальтон бағалау шкаласын сауалнама жүргізу, тәуелсіз ассоциациялар техникасын және математикалық статистика әдісінде осы кезеңдерде алғаш рет қолданған болатын. Ол математикалық дайындығы нашар зерттеушілерге ақыл-ой дамытушы тапсырмалар беру арқылы қызығушылығын тудыра отырып, еркін орындау мүмкіндіктерін берді. Сол кездері Гальтонның ассоциативті эксперименті белгілі бола бастады. Тәжірибенің мазмұны мен өткізілу барысында тоқталар болсақ, ол 75 сөзден тұратын тізімді құрады. Зерттеушілері секундомерге қарай отырып, сөздерді бір қайтара оқып шығып, оны жасыру арқылы сол сөздің мағынасына келетін ассоциациялық сөздерді тізеді. Бұл зерттеушілердің сөйлеу ассоциациясын шынайы түрде құруға мүмкіндік береді. Кейіннен бұл әдісті неміс психиатры Эббингаус эксперименталды психологияда есті тәжірибелік түрде зерттеу еңбегіне қолданған болатын. Психодиагностика тарихындағы мұндай эксперименталды және математикалық әдістер дифференциалды психологияның пайда болуына өзіндік себебін тигізді. Осы әдістер топ құрамындағы адамдардың жеке айырмашылықтарын айқын көруге мүмкіндік берді. Эббингаус өзінің есте сақтау туралы еңбектерінде оқылған материалдың толық сақталуын есіне түсуін қамтитын математикалық заңдылықтарды анықтау тәжірибелерін жинақтады. Ол адамдардың ассоциациясын туғызбайтын тітіркендіру қасиеттерін ескерді. Эббингаус психология ғылымының тарихында алғаш рет тәжірибе жүргізуде сандық талдау қорытындыларын өзіндік психикалық объектілік заңдылықтарын ашты. Психодиагностика тарихындағы тесттің дамуына ерекше үлес қосқан америкалық психологы Джеймс Маккин Кеттл ақыл-ой тесті атты еңбегі болды. Ақыл-ой тест термині 1890 жылы Кеттл мақаласында алғаш рет қолданысқа ие болды. Онда жыл сайын колледж студенттерінің интеллектуалды деңгейін анықтауға арналған тест түрлері берілді. Тесттер жеке түрде қолданылды және онда бұлшық күші, қозғалыс жылдамдылығы, ауырды сезіну, көру және сезу, есту тереңдігі, салмақ айырмашылығы, әсер ету уақыты, ез және тағы басқа өлшемдерді анықтауға бағытталды. 19 ғасырдың соңғы 10 жылдығында жазылған тесттер арасында Кеттл тестін кез келген адам қолдануға мүмкіндік алды. Оның ішінде колледж студенттері, мектеп оқушылары, ересек адамдар, басқа да зерттеушілер 1893 жылы Чикагода ұйымдастырылған Колумбия тесттік көрмесіне қатысушылар өзінің сенсорлық, моторлық және жай перцептивті процестерін өлшеу және салыстыру мүмкіндіктеріне ие болды. Психодиагностика тарихында жалпы ұғымына жан-жақты сипаттама беруде жануарларға жүргізген тәжірибесі ерекше орын алды. Көру, қате және кездейсоқ жетістік формуласын зерттеп, жануарлар мен адамдар мінезін бітістері үшін ерекшеліктері бірдей болады деген тұжырым жасады. Ол Торндайктың ассоциация ұғымы бойынша. Жалпы тәжірибелік психология мен психодиагностиканың ғылыми практикалық пән ретінде қалыптасуы 19 ғасырдың аяғы 20 ғасырдың басында жүзеге асты. Олар психофизика, психодиагностика, психометрика, психотехникамен тығыз байланыста болды. Психодиагностиканың тарихы 19 ғасырда клиникалық даму кезеңінен басталды. Осы кезеңнен бастап психиатрлар мен дәрігерлер жан дүниесі сырқаттанған адамдарды ауруханаларда сырттай бақылау жасай отырып нақты сипаттамалар береді. Психодиагностиканы бақылау, сауалнама, құжаттарға талдау жасау әдістері пайда болды. 19 ғасырдың аяғы мен 20 ғасырдың басында орыс психологиясы кеңінен дами түсті. Психологиялық білім практикалық тұрғыдан қолданылды. Әлемдік білімнің дамуында Ресейдегі психологиясының даму өзіндік орынға ие болды. Осы кезде эволюция көзқарас 3 бағытта дамыды.
Бірінші кезең ол 20-шы жылдардың басы және 30-шы жылдардың ортасы. Бұл кезінде Корнилова, Выгодский, Булонның көзқарастарымен белгілі бір әдістемелері ғылыми әдістемелік тесттің даму жағдайын қалыптастырды. Революцияға дейін психологтар мен педагогтар көптеген зерттеулері мазмұндық тұрғыда біріктіріліп жүргізілді. Олар Булон, Рассалима, Нечаев, Шуберг еді. Зерттеушілердің көзқарастары мен жалпы қызметті әлеуметтік жағдайларды қамтыған психологиялық тесттерді пайдалану болды. 1910 жылы Ресей психологы Рассалима өзінің ақыл-ой дамыту тестін тұлғаны бағалаудың психологиялық профильдік әдістемесі жолымен жасады. Бұл әдістеме Ресейде және басқа шетелдерде кеңінен тарады. Американ психологиялық ассоциациясы Роберт Эриксонның басқаруымен армиялық интеллект тестін жасады. Интеллектіні зерттеудің алғаш топтық бұл тестіне интеллектуалды сұрыптап топтастыру мазмұнымен 1.727.000 американ солдаттары қарастырылды. Екінші кезең 30-шы жылдардың ортасы, 50 жылдардың аяғы. Бұл кезеңде әдіснамалық және теориялық мазмұндағы есте сақтауға арналған тесттер кеңінен пайдаланылды. Ауқымды теориялық және тәжірибелік жұмыстар психодиагностикалық өлшемдер психологиялық педагогикалық бағытта ұйымдастырыла бастады. Солардың ішінде Герхард Вицектің екіргелі монографиясы психодиагностика негіздері, преодоление учебной неуспеваемости және Юрген Гуткенің оқудағы интеллектуалдық диагностикада ерекшеліктер еңбектер маңызы ерекше болды. Сонымен қатар Гутиараның психикалық қасиеттерінің өлшемі, сонымен қатар Гутиараның оқыту қабілетін диагностикалауды кіріспе ұжымдық еңбектері жарық көрді. Үшінші кезең бұл жерде практикалық психологияда сандық және сапалық тест әдістерін қолдану. Мысалы, Ковалев және Мясишев дифференциалды зерттеулер мен тестілеу әдістерінің қорытындысына дәл және анық қол жеткізудің жолдарын көрсетті. Сонымен қатар Выгодский, Пиаже, Бруннер балаларға арналған ақыл-ой дамыту, математикалық, статистикалық сапалы анықтау тестілерін дамытуға өз үлестерін қосты. Кеңес психологтары Рубинштейн, Леонтьев, Ананев және тағы басқа еңбектер, соның ішінде іс-әрекет психологиясы 20 ғасырдағы кеңестік психология ғылымында басты орынға ие болды. Сол кезеңде психология іс-әрекет барысында психикалық бейнелердің пайда болуы, қызметі және құрылымы туралы ғылым ретінде қарастырылды. Выгодский жан мәселелерін баяндайтын мәдени тарихи теориясы ілімнің түрлі аспектілері 1982-1984 жылдары Мәскеуден педагогика баспасынан шыққан автордың 6 томдығында жарияланған. Мұнда көтерілген негізгі мәселелер жоғары психикалық функциялардың даму тарихы, жасөспірім психологиясы, жалпы психология проблемалары, жоғарғы психикалық функциялардың даму тарихында оның проблемалары, талдауы, құрылымы, генезисі, сонымен бірге тілдің қалыптасуы, яғни көп тілдік мәселелер қарастырылған. Тәуелсіз елімдегі тіл мәселесі, оның ішінде қазақ тілінің даму проблемалары бүгінгі күнгі өте өзекті мәселе екенін ескерсек, осы орайда психология ғылымында қарастырылған тіл мәселелері, соның ішінде көп тілдікті балалық шақта қалыптастырудың мүмкіндіктері үнемі зерттеу нысан болғанын көз жеткізуге болады. Сонымен қатар Выгодскийдің сөйлеу мен ойлау проблемаларын тамыры, оның дамын қалыптасуын, арақатынасын қалыптастыратын еңбектердің қазақ тіліне аударылуының да өзіндік маңызы зор. Жалпы педагогикалық диагностика педагогикалық мақсатты жетілдіру үшін алынған зерттеу қорытындысынан талдауы негізінде жаңа ақпарат алу, білім берудің оқу, тәрбие сапасын жақсартуға және оқытушы тұлғасын дамытуға бағытталған процесс. Педагогикалық процесте диагностика келесі функцияларды орындай алады. Бірінші, конституциялау белгілеу, яғни ақпараттық болжау, құндылық бағдарлану, өзіндік оқып үйрену, өзіндік даму, дамытушылық тәрбиелеуші және конструктивті.
Енді маңызды моментке келдік. Психология диагностиканың мақсаты ол оқушының қабілеттілік деңгейін, зеректігін, зейін қасиетін анықтау нәтижесінде мұғалім мен оқушының өзара қатынасын, белсенділігін арттыруға жағдай жасайды. Диагностикалық зерттеу педагогикалық процесті талдаудың шынайылығын, маңыздылығын, негізгі мәселелерді іріктейді. Оқушылардың зейін есте сақтау, қабілеттілік деңгейін, ерекшелігін, яғни зеректігін анықтау үшін бағалау белгілерін зерттеуге ықпал етеді. Сонымен бірге педагог тәрбиеленушінің дамуын диагностикалын жетілдіру үшін жалпы және жекелеген мақсаттарды алдына қояды. Психология педагогикалық диагностика оқу тәрбие процесін ұйымдастырудың нәтижелігін анықтауға бағытталған эмпирикалық зерттеу тәсілі. Психологиялық диагностика жеке адамның психикалық дамуын диагнозын қою үшін ғылыми білімдерді қолдануға негізделген ғылыми практикалық іс-әрекетті қажет етеді. Психодиагностика диагнозды қоюдың теориясы мен практикасы болып табылады. Дифференциалды психология. Психодиагностиканың екінші қайнар көзі, оның тамыры дарвинизм идеясында жатыр. Ол 19 ғасырдың атақты Гальтаның зерттеулерінің негізінде психологияға енді. Дифференциалды психологиясының негізін қалаушы Штерн болып табылады. Сонымен бірге Бине және Анриді жатқызуға болады. Қолданбалы психология психологиялық диагностиканың үшінші қайнар көзі болып табылады. Психодиагностика тесттің шығу тарихымен байланысты. Тест 19 ғасырда пайда болып, оның негізін қалаған көрнекті ағылшын оқымысты ғалым Гальтон, оны біз жаңағын айтып өткендей, оны психодиагностикаға ашқан жаңалығы тұлғаның дара ерекшеліктерін зерттеу техникасын құрды және статистикалық әдісті енгізді. Жалпы соңғы кездегі психодиагностикадағы өзгерістер бұл білім саласын қайтадан жаңартуға негіз болды. Психодиагностиканың даму тенденциясын адамдарды психологиялық белгілері бойынша жіктеп тәрбиелеумен айналысатын психологияның саласы гуманизациялау мен адамның психикалық және тұлғалық дамуына көмек беру шарттарын ендірді. Әрине, бұл тенденция өзіне белгілі бір тәсілдер арқылы коррекциялық дамыту, мақсатлы жұмыстарды жасау үшін жағдай жасауға мүмкіндік беретін әдістерді құру арқылы жүзеге асырылады. Жалпы осы психодиагностика және пайдаланған әдебиеттеріне көшсек, менің ұсынысым осы Бейсенбекова кіші жастағы оқушы тұлғасының психологиялық педагог диагностикасы, оқу құралы және де Посохова психодиагностика конспект лекций және педагогическая диагностика в школе деген Максимов өте жақсы. Бұл жерде практикалық жұмыстар да көрсетілген. Жалпы өзіне де конспект ретінде алуға болады.